Армыстар құрмет көрермен қауым, эфирде ашығын айтайық хабары. Бүгінгі бағдарламамызда кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың жұмысы туралы болмақ. Ал студиямыздың қонағы Ақмола облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың төрайымы Дариға Оспанова. Дариға Қазбекқызы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Жалпы облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотқа жыл басынан бері қанша іс келіп түсті? 2023 жылды кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі сот бүкіл республика бойынша екі кезеңге бөлді деп айтсақ болады. Себебі 1 қыркүйек 2023 жылдан бастап заң нормасының өзгеруі, яғни Қазақстан Республикасы Азаматтық процессуалдық кодексінің 27 бабының 3 тармағына өзгеріс енгізілді. Осылайша кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың қарауына тиісті санаттағы істердің түрі көбейді. Осылайша 1 қаңтар 2023 жылдан бастап 1 қыркүйек 2023 жылға дейін сот қарауына 456 келіп түсті. Ал бүгінгі күнге дейін тіркелген арыздардың саны 1583-ке тең. Осылайша біз 4 айдың ішінде кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі соттың қарауына келіп түскен істердің саны 3 есеге артқанын көріп отырмыз. Оның ішінде біз соттылықтың кеңеюіне байланысты бір қатар өзгерістер болды. Сол санаттағы істердің көбеюі орын алды. Енді ол істердің негізгі бөлігі қандай және қандай істерді көп қарадыңыздар? Айтып өткендей, соттылығы кеңейтілгеннен кейін кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының қарауында асырауында кәмелет жасына толмаған балалары бар отбасыларының некені бұзуы туралы істер. Бірінші кезекте көбейген істердің саны. Бұл істердің саны 656 келіп отыр. Одан кейінгі мәселе бұл кәмелет жасына толмағандарға қатысты алимент өндіру мәселесі. Бұл арыздар 340 арызды құрады. Сәйкесінше, біз көбейген санаттағы істердің ауқымына дәл осы істерді кіргізіп отырмыз. Одан басқа, соттылығы кеңейтілгеннен кейін, тек қана неке бұзу мәселесі болмаса, алимент өндіру мәселесі ғана емес, сонымен қатар кәмелет жасына толмаған баласы бар, 3 жасқа толғанға дейінгі әйелінің жұбайынан алимент өндіруі. Одан басқа, мұрагерлік, мұралық істер. Істер, иә, біздің соттың қарауына жататын істердің тізімін көбейтті. Егер оларды сәйкесінше айтатын болсақ, дәл осы 4 ай мерзімде мұраға байланысты даулар 20-ға жуық келіп түсті. Сот өндірісінде қаралып, өз шешімін уақытылы тауып отыр. Сіз жаңа айттыңыз ғой, істердің ішінде ең көбі неке бұзу деректері. Сіздерде жаңағы татуластыратын мамандар жұмыс істей ме? Соның нәтижесі туралы айтып бересіз ба? Азаматтық процессуалдық кодексінің нормаларына сай татуласуға мүмкіншілігі қарастырылған істердің қатарына дәл осы некені бұзу істері толықтай қарастырылмаған. Бірақ біз білеміз, мемлекет басшысының әр қоғамға қоятын талап беретінде, үндеуінде, жыл сайынғы беретін үндеуінде де, одан кейінгі жолдауларында да айтқаны бұл отбасының құндылығын арттыру, отбасының маңызын көбейту. Осылайша біздің сотта бүгінгі күні азаматтық процессуалдық нормаларға сай бір судья татуластырушы ретінде бекітілген. Сәйкесінше баланың тұрғылықты мекен жайын анықтау, баланың ата-анасымен қарым-қатынас жасау тәртібін анықтау, болмаса өзге материалдық дауларға қатысты мәселелер осы татуластырушы судья арқылы өтеді. Одан басқа жоба негізінде жүзеге асырылып келеатқан келесі қызмет бұл медиация. Ақмола облысы бойынша кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының ғимаратында татуластырушы судьядан бөлек 2 кәсіби медиатор өзінің қызметін атқарып отыр. Ақмола
Облысы бойынша кәмел жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот Право қоғамдық бірлестігімен меморандум жасап, өз қызметін осы қоғамдық ұйым сотқа ақысыз түрде тараптарға дауларын уақытылы шешуге, сотқа қатыспай, соттансыз шешуге мүмкіншілік береді. Кәсіби медиатордың бірі қазақ тілінде, екіншісі ресми тілде өзінің қызметін атқарады. Сәйкесінше қызмет түрлері де шешілетін дауға мейлінше өзінің оң септігін тигізеді. Егер біз жыл қорытындысы бойынша айтатын болсақ, онда кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот Ақмола облысы бойынша татуластыру рәсіміне келетін істердің қатарынан 65% татуластыру арқылы аяқтаған. Жақсы шешілді, оң шешілді дейсіз ғой. Жыл басынан бері қанша адам ата-ана құқығынан айырылды, оның негізгі себебі қандай? Қуантарлық жай жылдан жыл бұл үдіріс өрбімей керісінше сандық жағынан төмендеп келеді. Бұл да мемлекеттік бағдарламалардың, президенттің ұстанған саясатының дұрыстығы деп, қоғамның және адамдардың санасының оянуының бірден бір кепілі түрі деп айталам деп ойлаймын. Егер 2022 жылы біз ата-ананың балаға қатысты құқықтарына тоқталып, оны айыру болмаса, шектеу мәселесін қарастырсақ, 12 айда өткен жылы бұл сан 50 істі құраған. Ал биыл біздің сотпен ата-ана құқығына қатысты мәселелер 11 іс бойынша шешіліп, ата-ана құқығынан 11 адам айырылған. Сондықтан да қазір біздің сотта қанағаттандырусыз қалдыру талаптары да қарастырылған. Бірақ әлбетте де бұл санаттағы істердің азаю бізді қуантады. Енді жаңа тағы айтып өттіңіз ғой, алимент өндіру мәселесінде біршама фактілер көп. Алимент өндіруде қандай кедергілер кездеседі? Алимент өндіру мәселесі жалпы Қазақстан Республикасының азаматтық процестік заңдарына сай оңтайландырылған, яғни өндіріп алушыға өзінің асырауындағы баланың құқығын қамтамасыз ету мақсатында, оған тез қол жету мақсатында оңтайландырылған іс жүргізу түрінде қарастырылған, яғни бұл бұйрық арқылы іс жүргізу. Бұйрық арқылы іс жүргізу мақсаты сот шешімінің тараптарды шақыруынсыз баланың өзінің өсіп дамуына қажетті ақыны өндіріп алу мүмкіншілігін қарастыру. Бұл жерде арыз келіп түскен күннен бастап сот шешімі бұйрық түрінде 3 жұмыс күнінің ішінде шығарылады, және ол заңды күшіне дереу еніп сот орындаушысына дереу жолданады. Енді шамамен қанша отбасының балалары жасы кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына орналастырылды биылғы жылы? 2023 жылы 2022 жылға қарағанда біраз оң септігін тигізді деп ойлаймын. Сіздер де біздерге де мәлім нәрсе, 2022 жыл елбасының бекіткен жолдауы бойынша балалардың құқығын қорғауға жүктелген. Бұл да өз көрінісін осы негізде тапты. Дәл сол статистикаға сүйеніп жауап беретін болсақ, 2022 жылы бізде балаларды арнайы мектептерге жолдау мәселесі қарастырылған. Егер өткен жылы ол мәселе 8 балаға қатысты арыз беру арқылы шешіліп, оның 3-і қанағаттандырылса, биыл 3 іс келіп түсті, оның 2-і қанағаттандырусыз қалдырылып, 1 бала арнайы мектепке жолданды. Ал одан бөлек Ақмола облысының аумағында шанс қоғамдық ұйымы бар. Сол жерге отбасында зорлық-зомбылық көрген әйелдер, болмаса отбасы мүшелері, тіпті балаларды да орналастыру қарастырылған. Бүгінгі күнге дейін Сандықтау және Ақкөл қалаларында бізде осы балаларды орналастыру мүмкіншілігі қарастырылған. Қуантарлығы бұл мекемелерде қазіргі күнде балалар жоқ,
бар балалардын саны шанс коомдук уюмунда жана алар 20-га жуук. 2018 жылы отбасылык сот пилоттук жоба ретинде енгизилген болатын. Сол жобаны тууралай айтып бериңиз, ошол жоба иске ашып жатыр ма азыр? Бул жобанын аякталуунун бир түрү жана сизге айтып өткөндөй, быйылкы жылдын 1-чи қыркүйөгүнөн баштап ювеналдык соттун тек гана камилет жашына толмагандарга катыштуу маселени гана чечип коймой, сонунмен катар отбасылык карым-катынастагы эрли зайыптыларга катыштуу маселени караштыруу. Яғни 2018 жылдан баштап 5 жыл көлемінде жүргүзүлгөн жумуш өзүнүң мәресине жетип, шолулар жасалып, камилет жашына толмагандардын иштери жөнүндөгү мамандандырылган соттун атауы өзгерместен, соттулугу кеңейүү аркылуу өзүнүн чечимин толук тапты. Енді жасөспірім құқық бұзған жағдайда оған кім жауапты? Ата-анасы ма, әлде сол жасөспірімнің өзі бола ма? Осы жерде мысал келтіріп айтып өтесіз. Әр жағдайда әртүрлі болатын шығар, иә? Бұл жерде бұл сұраққа былай жауап берген дұрыс деп ойлаймын. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі бар. Әр құқық бұзушылық түріне және сипатына байланысты ауырлық дәрежесіне қарай біз оны не қылмыстық құқық бұзушылық, не әкімшілік құқық бұзушылық деп бөлеміз. Сіздің сауалыңыз осының ішінде әкімшілік құқық бұзушылыққа байланысты болып отыр. Әкімшілік құқық бұзушылыққа тарту субъектісі болып 16 жасқа толған тұлға болып саналуы мүмкін. 18 жасқа толған есі дұрыс дені сау адам толық жауапкершілікке ие, ал камилет жашына қатысты толмаған мәселе бұл 16 жастан бастап қаралады. Бірақ бұл камилет жашына толмағандардың істерінің қарайтын соттылығына тиісті емес. Бұл жалпы соттың соттылығындағы істер, егер құқық бұзушы камилет жашына толмаған болса, яғни 16 жасқа толған, бірақ 18 жасқа толмаған болса, онда жауапкершілік өзіне қатысты қолданылады. Әкімшілік жауапкершілік түрлері 18 жасқа толған есі дұрыс дені сау адамға қатысты қарағанда мейлінше жұмсақ, ол ескерту жасау, заң нормаларын түсіндіру, болмаса ең ауыр түрі ата-анасына осы айыппұлды салу болып табылады. Ал жалпы келгенде жасаған әрекеті үшін кәмелет жасына толмаған бала өзі жауапты болады. Енді жасөспірім болғасын, енді барлығы емес, кешкісін кейбір балалар далада жүреді. Ересектерсіз өздері ғана жүрген жағдайда олар қандай жауапкершілікке тартылады? Қазақстан Республикасы неке ерлі зайыптылық туралы кодексінің нормаларына сай ата-ана өзінің баласына білім беруге, денсаулығын сақтауға және тәрбиесін беруге міндетті. Ол оның құқығы емес, оның заңмен, конституциямен жүктеген міндеті. Осылайша түнгі уақытта, яғни 23:00-ден кейін кәмелет жасына толмаған баланың өзінің заңды өкілінсіз, яғни ата-анасынсыз, болмаса ресми түрде бекітілген өкілінің рұқсатынсыз, болмаса онымен бірге жүрмеуі, бұл осы заңды өкілді жауапкершілікке тартуға негіз болып табылады. Жауапкершілік Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 127-ші бабының 1-ші бөлігімен қарастырылған. Бұл жерде әкімшілік айыппұл салу түріндегі жаза қарастырылған. Дәл осы ретте өкініштісі біздің соттың қарауына келіп түсетін істердің 70% осы ата-ананың, болмаса заңды өкілдің балаға қатысты білім беру, тәрбие беру және денсаулығын сақтауға қатысты өзінің міндетін дұрыс жүзеге асырмау баланың құқықтарына нұқсан келтіру болып табылады. Яғни бұндай істерді жиі қарайсыздар ма сіздер? Иә, бұл егер 2023 жылы бізге келіп түскен әкімшілік құқық бұзушылық туралы істердің санын біз 88 деп бекітсек, онда 88 істің 50-ден аса 60-ға жуығы осы санаттағы істерді құрайды. Яғни басым көпшілігіне ата-аналардың өзіне айыппұл салынады, иә? Иә, ата-аналардың өзіне айыппұл салынады. Егер құқық бұзушылық түрі бір жылдың ішінде қайта қайталанатын болса, болмаса бұл әрекет кәмелет жасына толмаған тұлғаның әкімшілік құқық бұзушылық жасауымен, болмаса қылмыстық құқық бұзушылық жасауымен
байланысты болатын болса, онда бұл жерде тек қана айыппұл емес, сонымен қатар оны уақытша әкімшілік қамау алу түріндегі жазаны да қарастырады. Бірақ Ақмола облысы бойынша кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты 2023 жылы бұндай әкімшілік жаза шарасы қолданбаған. Себебі әкімшілік жауапкершілікке тартылып отырған тұлғаның асырауында кәмелет жасына толмаған бала бар. Сондықтан да бұл жазаны біз қолдана алуға шектеуіміз бар, заңмен көрсетілген. Сондықтан да айыппұл түріндегі жазаны қолдануға мәжбүрміз. Одан басқа отбасылық жағдайына байланысты оның еңбек қызмет ету орнын бар жоқтығына материалдық жағын, жауапкершілікке тартылып отырған тұлғаның материалдық жағдайын ескеріп, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 229 бабының 11-ші ескертпесіне сай мемлекет бекіткен, кодекс бекіткен айыппұл мөлшерінің 30% шегеруге де мүмкіншіліктер қарастырылған. Бұл қаржы отбасының, оның ішіне кәмелет жасына толмағандардың асырауына пайдалану мүмкін екенін ескеріп, кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот осы нормаға сүйеніп айыппұл мөлшерін азайтады. Енді облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың төрайымы ретінде біздің көрермендерімізге, оның ішінде ата-аналарға қандай ақыл кеңес бере аласыз? Өз заманының зиялысы, бүгінгі күнде де әр қоғамның азаматы үшін өзінше бір орны бар десе де, пір болуға болмаса данасы болуға лайық Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың айтқан сөзі бар. Адам өзінің өмірін екі бағытта жүргізсе, барлығы жаман болуға міндетті емес деп. Біріншісі ол үйренуден, екіншісі үйретуден жалықпау. Бұл мәселе тек қана еңбекке қатысты емес деп ойлаймын. Отбасының ішіндегі тәлім-тәрбие, бір-біріне деген ыстық ықылас, ұрпақтар сабақтастығы, кішіге қамқор болу, үлкенге ізет көрсету біздің бүгінгі басты ахуал деп ойлаймын. Сондықтан да әр отбасы келесі жылы да, бүгінгі күні де өзінің болашағын ойласа, мейлінше өзінің ұрпағының саналы болуына, көкірегінің ояу болуына септігін тигізеді деп ойлаймын. Дариға Қазбекқызы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Жаңа жылдарыңызбен келе жатқан. Құрметті көрермен қауым, осымен Ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.